Barakelde armısızlar, bәріңізде есен сау бармысыздар. Сәлем сөздің анасы десек, алдарыңызда басымды иіп, иген басым жерге тиіп, қазақтың келіні ретінде баршаңызға сәлем бердім, қабыл алыңыздар. О ағайын, жетер адам мұратына іздеген, ұл мұрагер өрісін ғой қыз деген, бүгінгі бесік тойдың қызығын бөлесіңіз бізбенен. Адам ұрпағымен мың жасайды, той екі жаққа ортақ десек, тойдың үлкені де ұлығы осы бесік той екен. Олай болса, Жаныс елінде Сабыржан мырза мен Гүлжан ханымның шаңырағында Русландай ұлымыз бен Жәния келініміздің отбасында дүниеге шыр етіп келген Райымбектей ұлымыздың бесік тойына хош келдіңіздер. Қазынасын той деп білетін, жақсылықта ойнап күлетін, барға тасымаған, жоққа жасымаған ардағайын, бүгінгі бесік тойларыңыз құтты болсын дейік. Алдарыңызда бүгінгі тойдың асабалық қызметін атқаратын Қыпшақтың қызы, қылшығаштың келіні, төрт немеренің әжесі, 54 ұл қыздың анасы, Алмагүл есімді қыздарыңыз мен болам ардақтағайын. Сақтағы жаңа таныс, жүрсек талғашқа
бие бауы, қол бауы, қолынан шошымасын, бойын тік деп тізі өссін деген ниетпен кеуде бауы, қол бауын апаларым байлаға алып жатыр. Құдай қаласа осы бесікте Райымбектей нешеме ұл қыздар өсіп өнсін. Артынан ұлды қызы Райымбектің ере берсін деген ниетпен мінекей жай намазымыз бар, дастарханымыз бар. Атасының абыройын берсін, папасының ақылын берсін, әжесінің игі жақсы жолын берсін, игі жақсылардың жасын, жақсы жүрген ізін бетін жауып қалды. Аллах тағалам нәсіп етсін дей отыра тоғызымыз жаптық. Ал енді шардақ тағайым, атам қазақ, қыз баланы бесікке бөлегенде қыз баланы алып қашады, қыз баланы сатады. Ал ер баланы бесікке бөлегенде ер баланы алып қашпайды, ер баланы сатпайды. Себебі ерді сатқаның елді сатқаның ит қазақта, ер бала шаңырақтың егесі. Бұйырде апаларымыз тек қана бата тілек беріп, бесікті сату ғана рәсім жасайтын болады. Ал ендеше, апалар, ал апалар, бата бері болайық нәрестеге енді. Нәрестеге бата бері енді қанеке. Атасына табыстайық енді, атасы қайда, келе қойсыншы сабыржанымызға бар ма? Атасы келсін енді. Мінбейсіз, алып қашпайсыз, өйткені ер баланы алып қашпайды, ардақтағайын. Ер бала шаңырақтың егесі, қыз баланы алып қашады, апаларымыз үстіне мініп алып, қоқанға алып қашам деп, қамшылап тұрып алып қашады. Ал ер баланы олай жасамайды, себебі ер бала сатылмайды деген қазақтың әдемі сөзі бар. Атасы келе.